Шарын шатқалын шайқап қайттық. Шоу-бизнеске небәрі 6 ай бұрын ғана келіп қосылған бэн топының әншілері осылай дейді. Бәріміз жиналып бір жерге, былай орысша айтқанда туса дейді ғо, вечеринка сияқты. Сондай өзіміз бәріміз билеп, күліп, өзіміз ойнап жүрміз. Әзірге сөздің майын тамызып сұхбат беруді үйрене қоймаған балақайлардың айтқысы келгені бұл емес. Толықтыра келер болсақ, топ «Жаныма ай» атты композицияға өздері айтқан Шарын каньонында клип түсірген. Түсірілім жұмыстарына бас баяғы 80-ге жуық адам қатысыпты. Тік ұшақ пен мектеп автобусы жалға алынып, нәтижесінде продюсердің айтарлықтай қалтасы қағылған. Клипті қаладағы павильондардың бірінде түсіре салу керек еді деген топ жетекшісі баққандай 4 миллион теңгені желге ұшырдық деп бармағын тістеді. Бас баяғы жарты жылдың ішінде бір емес бірден екі клип түсіріп үлгерген бэн тобы сападан көрі санға көбірек мән береме деген ойға қаласың. Өйткені бұл құрам жақын арада тағы да жаңа жұмысты бастап кетпек. Біз жақында ән жазайын деп отырмық. Ол әннің атауы әрқилы. Ол яғни өмір жайлы біздің өзіміз осы өмірге деген қарасымыз дегендей. Және де оған жақын арада мүмкін бейнебаян түсіре жатармыз.